Номері 13-ші дәріс. Тақырыбы диагностикалық бағдарламалар. Жоспары. Компьютер қосылған кезде өзін тексеру процедурасы. Перифериялық құрылғылармен жеткізілетін диагностикалық бағдарламалар. Операциялық жүйенің диагностикалық бағдарламалары. Жалпы мақсаттағы диагностикалық бағдарламалар. Диагностикалық бағдарламаның түрлері. Қолданушыға компьютерде пайда болған келеңсіздіктердің себептерін анықтауға мүмкіндік беретін диагностикалық бағдарламаның дербес компьютер үшін бірнеше түрлері бар. Кейде олар компьютермен бірге болады. Көп жағдайда мұндай бағдарламалар ақаулық байланысты анықтауда негізгі жұмыстарды орындай алады. Төменде көрсетілген бағдарламаның күрделілігі және олардың кеңейтілген мүмкіндіктеріне қарай бірнеше топтарға бөлуге болады. POS қосылған кезде өзін-өзі тексеру процедурасы. Компьютердің әрбір қосылуы кезінде орындалады. Өндірушінің диагностикалық бағдарламалары. Перифериялық құрылғылармен жеткізілетін диагностикалық бағдарламалар. Операциялық жүйенің диагностикалық бағдарламалары. Жалпы мақсаттағы диагностикалық бағдарламалар. Компьютер қосылған кезде өзін тексеру процедурасы. 1981 жылы IBM жеке компьютерлер шығара бастағанда, оларда бұрын-соңды қолданылмаған сенімділікті арттыру әдісін қарастырды. POS жүйелік тақшадағы ROM BIOS-та сақталатын қысқаша бағдарламалар тізбегі. Олар қосылған кезде жүйенің негізгі компоненттерін тексеруге арналған және бұлар операциялық жүйенің жүктелуі алдындағы күдіру себебі де болып табылады. Компьютердің әрбір қосылуы кезінде оның негізгі компоненттерін автоматты тексеру орындалады. Процессор, ROM микросұлбасы, жүйелік тақшадағы көмекші элементтер, жедел жады және негізгі қосымша қондырғылар. Бұл тестілер диагностикалық бағдарламалардың орындауларымен салыстырғанда тез және өте мұқият жүргізіледі. Ақаулы компонентті тапқан кезде ескерту немесе қате жөнінде хабарлама береді. POS бағдарламасымен орындалатын диагностика толық болмаса да, ол әсіресе жүйелік тақшада күрделі ақау табылған кезде алғашқы қорғану жолы болып табылады. Егер ақау күрделі болса, жүйенің әрі қарай жүктелуі тоқталады және оның пайда болу себебін анықтауға болатын қате жөнінде хабарлама пайда болады. Ондай ақаулар кейде фатальды қате деп аталады. POS қатесінің көрінісі. POS процедурасы ақау индикациясының үш әдісін қарастырады. Дыбыстық сигнал. Бұл үшін жүйелік тақшаға қосылған дыбыстық динамика пайдаланылады. POS-тың бақылау коды. Кіріс-шығыс порт адресіне жөнелтілетін 16 бақылау коды. Кодтарды қарау үшін I, SA немесе PCI слотына арнайы адаптер қондыру қажет. Экрандық хабарлама. Бейне адаптер инициализациясынан кейін монитор экранына қате жөнінде хабарлама шығады. POS процедурасымен берілетін қателердің дыбыстық сигналы. POS процедурасы компьютер ақауын табу кезінде ақау элементін анықтауға болатын дыбыстық сигнал шығарады. Егер компьютер ақаусыз болса, онда оның қосылуы кезінде бір қысқа дыбыстық сигнал естейміз. Егер ақау табылса, ұзақ дыбыстық сигнал, ал кейде олардың комбинациясы шығарылады. Дыбыстық кодтар мінездемесі BIOS версиясына және өндіруші компанияға байланысты. Перифериялық құрылғылармен жеткізілетін диагностикалық бағдарламалар. Көптеген диагностикалық бағдарлама типтері аппараттық жабдықтардың белгілі бір типтері үшін арналған. Бұл бағдарламалар құрылғымен бірге жеткізіледі. Құрылғы өндірушілерінің көбі нақты қондырғыны тексеруге арналған диагностикалық бағдарламалар шығарады. Мысалы, Adaptec компаниясы SCSI адаптерінің жұмыс істеу қабілетін тексеретін бағдарламалар шығарады. SCSI құрылғысының диагностикасы. Адаптерді түзететін және оның диагностикасын жүргізетін
CSI адаптерлерінің көбісінің құрамдас биосы болады. Кей жағдайларда SCSI биоста адаптердің әртүрлі параметрлерін өзгертуге қажет арнайы конфигурациялық және диагностикалық бағдарламалық жабдықтары болады. Адаптек компаниясы өзіне өзгертілетін биосты қосатын SCSI хос адаптерлерінің әйгілі өндірушісі болып табылады. Биос қосылғанда жүйенің жүктелуі кезінде мониторда биостың нөмірі және адаптер моделі нұсқалған хабарлама шығады. Хабарламада сондай-ақ SCSI Select утилиті жүктелуі үшін Ctrl A пернесін басу ұсынылады. Желілік адаптерлер диагностикасы. Көптеген желілік интерфейстік тақшалар құрылғының мамандандырылған функциясын тестілеуге арналған диагностикалық жүйемен жабдықталған. Желілік адаптерді пайдалануына байланысты кейде тексеру жүргізу үшін компьютерде DOS режимінде жүктеуге тура келеді. Басқа жағдайда Windows қолданылады. Мысалы, барлық желілік интерфейстік Linksys тақшасымен жеткізілетін DIAC бағдарламасы Linksys Interface 10.100 Ethernet адаптерінің келесідей тестін өткізуге мүмкіндік береді. Конфигурация тесті, кіріс-шығыс интерфейс тесті, идентификация тесті, ішкі кері байланыс тесті, канал жағдайы тесті, үзіліс тестісі, желілік функция тесті. Желілік функцияны тексеру үшін сол желіде Linksys адаптермен жабдықталған қосымша жүйе қондыру қажет. Диагностикалық бағдарламаның жүктелуі кезінде екі компьютердің бірінде адаптер қабылдаушы сияқты, ал екіншісінде хабарлаушы сияқты конфигурацияланады. Хабарлаушы қабылдаушыға тестік хабарламаны жібереді, ол кейін қайтарады. Егер желі және адаптер жақсы қызмет істеп тұрса, онда жіберілген хабарлама өзгеріссіз оралуы қажет. Басқа желілік адаптердің ұқсас тестік функциялары бар, бірақ та диагностикалық әдістерінің атауы ерекшеленуі мүмкін. Желілік адаптердің тестілеуіне қажет драйверлер немесе диагностикалық файлдар болмаса, оларды жасау веб-сайтынан тегін жүктеуге болады. Операциялық жүйенің диагностикалық бағдарламалары. Компьютердің әртүрлі компоненттерін тексеру үшін Windows, Linux және тағы басқа операциялық жүйелер жиі өздерінің диагностикалау және өнімділікті бақылау утилиттерін ұстайды. Көптеген жағдайларда диагностикалық бағдарламаны алу орынсыз, себебі операциялық жүйенің өзіндік құрылғыларымен де жүйені тексеруге болады. Windows құрамында бірнеше диагностикалық бағдарламалар бар. Windows операциялық жүйесінде күрделі мәселенің көздерін табуда үлкен жеңілдік беретін көптеген құрылғылар, утилиттер, қателер туралы есепті құруға мүмкіндік беретін құралдар бар. Көп кездесетін мәселелер файлдың зақымдалуымен немесе қатесі бар бағдарламалық жабдықпен дұрыс бапталмаған құрылғымен байланысты. Осының барлығы жүйеде стоп хабарламасына әкеп соқтырады. Нәтижесінде Windows жөндеу режиміне көшеді. Осындай мәселелер туындаған кезде Windows әдетте қателер туралы мәліметтерді жадыда сақтап қалады. Бұл сақталған файлды болашақта есепке қосып Microsoft компаниясына жіберуге болады. Барлық жағдайда қателер туралы мәліметтерді сақтап отырған дұрыс. Жалпы мақсаттағы диагностикалық бағдарламалар. Кез келген дербес компьютерлердің мұқият тестілеуін қамтамасыздандыратын бағдарламаларды көптеген компаниялар шығарады. Дербес компьютерлер үшін көптеген әртүрлі диагностикалық бағдарламалар бар. Бұл жадты, қатты дискілердің, иілгіш дискілердің диск жетектерін, видео адаптерлер және жүйенің басқа компоненттерін тестілеуге арналған арнайы бағдарламалар. Осылардың кейбіреулері бағдарламалар арасынан арнайы орын алады. Қалғандары мамандандырылған деңгейге жете алмайды. Ұсынылатын бағдарламаларға кіретіндер. Amediac Suite, MicroScope. Танымал бағдарламалардың бірі
AMI компаниясының Амедиак болып табылады. Бағдарлама кез келген компьютердің аппараттық жабдықтарын тексеруге мүмкіндік береді. Өндірушінің диагностикалық бағдарламалары. Танымал компьютер өндірушілерінің көбі IBM, Compaq, Hewlett-Packard, Dell және тағы сол сияқтылар. Компьютердің барлық компоненттерін мұқият тексеруге мүмкіндік беретін тест жинағы бар өзінің жүйесі үшін мамандандырылған диагностикалық бағдарламалық жабдықтар шығарады. Қорыта келе бұл дәрісте диагностикалық бағдарламалар түрлері туралы айтылды және олардың атқаратын қызметі туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.